Қазақстандық фермерлер үшін кедендік баж салығы төмендетілді. Бірыңғай экономикалық кеңесі аясында шаруалар жылына 300 бірлік комбайнды жеңілдетілген төлеммен сатып алу мүмкіндігіне ие болды. Мемлекеттің мұндай көмегін солтүстік қазақстандықтар барынша пайдаланып қалуда. Аграрлы аймақта биылғы егіс науқанына жаңа техникалар қосылмақ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Земля – это наше богатство, это наши деньги. Мы ходим, грубо скажем, по деньгам, да, вот. Действительно, она нас кормит. Сергей Звольский солтүстік Қазақстан алқаптарында тамшылатып суару әдісін қолданған алғашқы шаруа. Ылғалды ысырап етпеген диқан қуаңшылық жылдарда мол өнімге қол жеткізді. Мы не можем управлять. Табиғаттың адамзатпен кеңеспейтіні белгілі, жауын шашынға да себепкер бола алмаймыз. Сондықтан ылғал сақтауда тың әдістерге жүгінген жөн, болмаса қолдан суару керек. Дихан дәнді дақылдардың барлық түрін егет. Дегенмен негізгі бағыты көкөніс. Шаруа, картоп, сәбіз өсіруде де тың әдістерге басымдық берген. Бүгінде инновация сөзі ауылдықтар үшін таңсық емес. Мәселен, мына шаруашылықта қойманың температурасын реттейтін желдеткіштерді Қазақстанның кез келген түкпірінен ұялы телефон арқылы басқаруға болады. Шаруашылықта еңбек ететін жүзден аса ауыл тұрғыны жыл бойына жұмыспен қамтылған. Солардың бірі Алмагүл Төленова. Оның қолынан өткен өнім алыс жақын аймақтарға жол тартады. Ауылдан шыққан картопты сұраптап, қаптарға салып, біздің ауылдың картобы Көкшетауға, Астана, тағы да Санкт-Петербург, басқа да қалаларға сатылады. Шаруа кезекті көктемгі дала жұмыстарына тыңғылықты дайындалған. Мемлекеттің қолдауы арқасында көлік трактор паркын жаңартып, өнімділігі жоғары бірнеше техника сатып алған. Бірақ осы жолы комбайндарға жұмсайтын кедендік баж салығы қалтасында қалды. Мы все равно не уйдем от зарубежных комбайнов. Мемлекеттік баж салығынан босатылған 300 комбайн шаруалар үшін үлкен демеу. Себебі онсыз да арзан тұрмайтын техниканы екінің бірі сатып ала бермейді. Бұл өнімнің бағасына да оң әсер етеді. Кедендік одақ ауыл шаруашылығы саласының тамырына қан жүгіртті. Бұл фермерлердің шаруасын шалқытып, тың инновацияларды кеңінен игеруге мүмкіндік бермек. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, солтүстік Қазақстан.